Оразымбетов Сұлтанбек жолдас хабарлайды. Шелі аудандық мәслихаттың хатшысы. 20-шы ғасырдың 70-жасында сыр бойының дүлдүлі халық ақыны Манап Көкеновпен бірге ақындық өнердің шекер дәмімен талайды тамсандырған ағамыз КСРО мәдениетінің үздігі атағына ие болды. Бұл сол бір алып елдің ағаға деген зор бағасы еді. Қадірлі ағайын, сыр елі мәдениетіне ереулі үлес қосқан ес ағамызға арнап еске алу асын ұйымдастырған сіздерге бірлік пен береке, ұзақ өмір, зор денсаулық тілейміз. Баршаңызға бақыт, ашық аспан болсын деген тілек қосамыз. Аудан әкімі Жарылқасын Тұрабаев, аудандық мәслихаттың хатшысы Сұлтанбек Оразымбетов. Табыс етіп отырсыз. Келесі сөз Шиелі ауданының мәдениет бөлімінің меңгерушісі Әшімхан Оспанұлына. Құрметті Қоңқабаевтардың әулетіменен Есағанның зайыбы Сәлім апай, ардақты да асыл есірке бағамыздың 75 жылдығына байланысты өткізіліп отырған еске алу кештеріңіз құтты болсын. Мәдениет саласында 40 жылдан астам жемісті еңбек еткен Есағанды бәріміз мақтан тұтамыз. Зейнеткерлікке шыққаннан кейін де аз ғана демалысынан соң өмірінің соңына дейін мәдениет бөліміндегі жұмысын жалғастырып халқына қызмет етті. 1925 жылы дүниеге келген есірке бабамыз Роза анамыздың 13 ұрпағынан қалған ұлы еді. 30-шы жылдардың басындағы қиыншылықтардың салқынынан анасын жетелеген Есағам сонау Тәжікстан жеріндегі бұрынғы Сталинабад облысы Қорғантөбе ауданынан бірақ шықты. Ұлы Отан соғысы жылдарында сол өңірдегі халыққа қызмет көрсеткен мәдени бригаданың құрамында болып, өзінің ән жерімен сусындатып, жеңіске жігерлендіріп жүрген Есағамыз бұрын қағазына байланысты майданға алынбаған. 1950 жылдардың басында елге оралған Қоңқабаевтардың отбасы әуелі Бесарықта, сонан соң 1 майда, онан кейін осы өздеріңіздің ауылыңыз Жұлдыз қонысына келіп тұрақты қоныстанды. Ұзақ жылдар мәдениет саласында Қызыл Отау автоклуб меңгерушісі болып малшы егінші қауымға адал қызмет жасады. КСРО мәдениет үздігі белгісіне ие болды. Қазақстанның халық ақыны Манап Көкенов інісімен бірге қабаттас үшін еңбек етті. Мәдениетіміздің мақтаныштары Бексұлтан Бәйгеншев, Әмір Бәжитов інілері де ардақты ағамыздың лайықты серіктері болғаны анық. Айтыскер ақындар тармақшылық Қали Шыңғысовпенен, сырдариялық Мүтәлі Құралбаевпенен, шиелі Барымқан Мұлышевпенен, Мұхаммед Қали Құштановпенен айтыскер өнерінің өркендерінің құрметтеді. Елдің мұқтаған ел өзір дегендей есірке бағамызды еске алып, осы шараны өткізіп отырған Жаңақорған аудандық әріптестерімізбен, яғни Нұрекен халқымыздың бастың аманшылығын, дастархан байлығын тілейміз. Шиелі аудандық мәдениет бөлімі 27-ші мамыр 1990-шы. Мәдениет бөлімінің ыстық ықыласы осының ішінде және Сәлима анамызға арнайы алып келген басына жаулық, көйлек орамал және бүгінгі тойға өте енді бұның артынан кәдімгі меніңше ойлаймын, мәдениет осы шараның ішінде айтыс болу керек, өнерді өнерлерді ортадан көруіміз керек, соған арнайы алып келген тағы да сыйлығымыз бар, соны қабыл алыңыздар. Жалпы бүгінгі кеш екі ауданның үлкен мәдени шарасы болып жатыр ғой, соған байланысты жақсы демеушілеріміз де бар. Жаңа айтқан Сарыарқа фирмасының президенті Қуекен, аудандық қаржы бөлімінің бастығы мына жақта біздің Елекең сияқты. Сондықтан тартынбай біздің өнерпаздарымыз екі ауданның ортада өздерінің өнерін көрсетіп жатса, үлкен сый сияпаттар, қомақты үлестер бола береді. Сөз Жаңақорған аудандық мәдениет бөлімінің меңгерушісі Нұрберген Тастаевтың достар. Есағанды кішкентай бала кезімізден білеміз. Қойшылардың, шопандардың жаны жадырап, күнгі арқасы қызғаннан кейін
Көгалдың үстінде отырып ән тыңдайтын кезінде қожамын деп манап, ақынмын деп есаған келеді деді. Бұл кісілер енді қожа келгенде бізден шамамыз сол кезде он шақты адай ауыл деген атаға адай ауыл болып отырды. Үлкен қожай ауылында. Бұл адайлар қожа мен ақынның қадірін біледі деп күлдіре көрушеді. Сөйтіп мінекей сол кездерде ұйықтамай сол қашан ұйықтағанымызша сол есағандардың әнін тыңдайтын еді. Бұл енді есағанның ерекшелігі әдемі дауысы, өзінше өзіне шақ орындаушы қабілеті, әртістігі жоғары кіседі. Сосын есағанның топ бастап осы елдің ақындарына мен қазір ойланып қарасам сол кездегі үлгісі есаған көпті көрген, көп жерді аралаған, үлкен сахнада көрген, барда жоқтыда көріп келген үлкен кісі екен. Мінекей сол кісінің жолын қуалаған манаптар да барғанда қолын жайып бер деген жоқ, я болмаса жасаған қызметіне ақысын сұраған жоқ. Мінекей есағаннан алған сол бір үлкен дәстүр, адамгершілік, мол қасиет қазіргі мынау інілеріне дейін жалғасып келе жатыр. Жаңа қорғанғандай топырағы киелі өсірген Сұлтан Құтбайұлы әбу жүсіп әлшекей манаптай ақын шайырды кеше өткен белгілі есіркеп әмір бексұлтан қандырған жырмен құмарды. Солардың жалғастырып келе жатқан мінекей өнерпаздар, құдайға шүкір, олардың көзі кеткенмен де солардың мұрасын жалғастырып орнын жоғалтпай өнердегі биіктерден әлі де шығып келе жатыр. Енді қазір осы жиналыстан кейін, астан кейін сіздер оларды тамашалайтын боласыздар. Үлкен ақындар айтып жасағымыз келіп тұр. Менің айтпағым, біздің мәкем орнынан тұрғанда Түркістанға қарап тұрып сөйлеген ба? Есағам жүргенде шиеліге бар, тәуір жігіттерінің қолын көп алған ба? Екеуінің баласы екі жаққа қарай кетіп қалған. Сондықтан мінекей құдайға шүкір енді енді жаман емес енді. Келген шығар, ояқта да құдайға шүкір есағанның балдары бір бір елге елеулі қызметтің басында үлкен мінекей соны көріп отырмыз. Өзінің болса да аруағын сыйлап келетін құрдастары, жолдастары, ағайын келіп отыр. Сол балдарымен бірге осы есағанның ұрпақтары да мерейі үстем болсын деп осында келіп отырған ардагерлер кеңесінен бастап елдің басшысы сол Бөлбай менен Бөгенбайдың жолдастарының барлығына топты көбейтіп үлкен асқа келіп отқандарына мен аудан атынан, ауданның жігіттерінің атынан шын ризашылығымды білдіргім келіп тұр ағай. Ал енді ертістігі есағанның ортақ осы жұлдыз ауылы бұл мәселені енді бізде енді сырмен құр деген болып жатыр. Сол бақан ағам осы ауылда әкім. Бұл мәселе мен осы аудандық мәдениет бөлімінің меңгерушісі болып келген кезде қозғалған. Бірақ дегенменен былтырғы үлкен шаралардың бізде ауданда көп өтуіне байланысты биылға жылжытылып қалды. Ештен кеш жақсы дейді ма? Бұл тірлік әлі жалғасын табатын болады. Енді олар әшекең отыр, құдайға шүкір. Біз отырмыз. Бұл есірге Қоңқабаевтың атында бүгін қазір ақындар айтысы басталып аймақтық өтетін болса, жыршылардың сайысы өтетін болса, келешекте бұл 20 жыл пайдаланып тұрады ғой деген осындай бір жоспар ой түйіп отырмыз. Құдай қаласа Жұлдыз ауылында осы есірге Қоңқабаев атындағы ол кісіні еске түсірудегі жылына бір рет осы жыраулардың, ақындардың айтысын өткізіп халыққа мереке сыйлап отырсақ па деген ой түйіп отырмыз. Осы барлығында ел өкілі ел жасаған. Сонда сіздерге мынау ауылдың ақсақалдарына, баға сіз басқарып отырған елге мен шын көңіл пейілімді білдіремін. Біз мәдениет атсеистерге ас бергенде ат шаптырмаса болмайды дейді ғой дүбірлетіп. Сол сияқты топқа түсіп, топты күлдіріп, жарқыратып қай жерде барса көңілінің түсіп отырған кейуананы көрсе, қабағы салбырап отырған шалды көрсе көңілінің бір шумақ өлеңімен көтеріп жүрген есағанды еске түсіруде үлкен біздің үлкен нәрсеміз бұл ақындар айтысыменен жыр додасын өткізу болып отыр. Соған мінекей арнайы шақыруменен шиеліден бүткіл облысымыздың бас ақыны Мұхамбетқали Тұрсанов ағамыз келіп отыр. Соңында есағанның соңында өскен інісі Азұлда ағамыз келіп отыр, құрдасы замандасы Кенжебай ақын келіп отыр. Сол сияқты біздің ауданымыздан белгілі ақын болып танылып қалған Әбілқайыр Сыздықов келіп отыр. Мынау Оразқожа Түркіскеннен ақынымыз келіп отыр. Қазір осы ақындардың сайысын көресіздер. Біздің аудандық мәдениет бөлімінің енді осы асқа қосқаны осы ақындар додасын өткізіп осыған өзінің бар демеушілігін көрсетейін деп отыр. Сондықтан осы мен сіздерге айта кетейін, мынау ұрпағым бар ма деген ұрпақтары қазір сол әкесін еске түсіріп бір дұға бағыштап содан кейін бар осы шаңыраққа сіздерді қайтадан шақырайын деп отырмыз. Құрметті ағайын, сондықтан тойының қызығы айтысында, жыр додасында,
sizlerin Jolza ауылында сүт тоғыдық ауылында.